Қайырлы таң, құрметті көрермен. Бүгін 1 наурыз, көктем айының алғашқы күні. Елордада біз әдеттегідей қалың аппақ қармен қарсы алып жатырмыз. Астана көктем кеш келеді. Неліктен? Халықтан сұрап көрейік. Астана енді Астана қаласы солтүстік Қазақстан облысында нағыз орталық қала, нағыз суық жер. Сондықтан да мен солай ойлаймын. Ол табиғатына қарай суық болғандықтан көктем кеш келуге тиісті. Қашан келеді білмейсіз ба? Білмеймін, өкінішке орай. Неғып кеш келеді, кеш келмейді. Как положено, Астанаға көктем бүгін келді. Қар ғой дала, қыз. Мейлі, зато в душе весна. Суық болғаны енді солтүстікке жақын ғой. Қашан келеді? Енді бұйыртса келеді ғой. Қашан келеді? Сәуірде келеді шығар, е? Енді сәуірде келеді ғой. Сәуірде. Бір жақта уже жылы, біз талдырандықпыз ғой. Енді мына қысынандай солтүстікке не үшін солтүстік болған, сол үшін кеш келеді де. Қашан келеді екен бізге? Енді қашан келеді? Ол сол марттың, апрель, майда келеді ғой, қайықта келеді. Иә, қашан келеді? Иә. Ма, апрель, марттың аяғында қара суық болып тұрып алады ғой. Поздно. Ну, этот такой пояс климатический у нас. Қашан келеді? В апреле где-то. Апреле. Қашан келеді дегенде? Где-то в середине апреля, наверное. Сол я наурыз, так, сәуір жаққа таман келетін шығар деп ойлаймын. Менің ойымша көк не сәуірде келеді. Сәуірде? Суық қой, север қой, сосын кеш келеді ғой көптеп. Қашан келеді? Май айында солай келеді. Апрель, май. Білмеді ғой. Қашан келеді? Көктем бір айда келетін шығар. Осы айда? Бір айда. Бір айда? Иә. Сіздер қай жақтансыздар? Біз Шымкенттен, оңтүстіктен, Тараздан. Бізде қар жоқ қой, соны қуана-қуана қар іздеп келдік қой. Еркін айтарым жақсы ма? Иә, біреулер көктемді мамыр айында келеді десе, енді бірі келді ғой дейді. Далада қыс болса да, көңілдеріңіз көктемдей болсын.